Достар, бәріңізге сәлем. Сіздердің кері байланыстарыңыз мен үшін өте маңызды болды. Арнаға тіркеліп, қолдау көрсетіп, пікір жазып жатқан оқырмандарыма көп рахмет. Енді бүгінгі тақырыпқа оралайық. Enel компаниясы саңырауқұлақша қаптаған көп компаниялардың бір емес, бірегейі. Бұл компанияның хит өнімдері көп. Бүгінгі тақырып сол хит өнімдер ішінде ең бірінші бастап ішетін өнім ағза тазалаудың кешенді бағдарламасы детокс туралы болмақ. Детокс дегеніміз не? Кімдерге ішуге болады, кімдерге болмайды, сол жайында айтатын боламын. Видеоны соңына дейін қарап, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Сіз соңғы рет қашан ағзаңызды тазаладыңыз десе, қалай жауап бересіз? Менің оқырмандарым, белсенді болып отырыңыздар, жауапты комментарийге жаза кетіңіздер. Ағзаңызды әр 6 ай сайын тазалап отыру туралы осыған дейін ешкімнен естімеген болсаңыз, видеоны аяғына дейін қараңыздар, сіздерге пайдалы ақпарат болатынына сенімдімін. Детокс дегеніміз не? Детокс ол ағзаны тазалау, іш құрылысты тазалау үшін сізге сарыағашқа барудың қажеті жоқ. Үйіңізде отырып, үй жағдайында Enel компаниясының ағзаны тазалаудың кешенді бағдарламасы детокспен ақ сол нәтижеге қол жеткізе аласыздар. Детокс жасап тұрудың қандай қажеттілігі бар? Сіз қайдан білесіз сіздің ағзаңызды тазалау керектігін? Ағза сізге белгі береді, ол қандай белгілер? Енді соларға тоқталып кетейік. Өзіңізді ауыр сезіне бастасаңыз, әлсіз сезініп, тез шаршайтын болсаңыздар, бетіңізде бөртпе пайда болса, ағзада паразиттің болуы, теріңіз таза болғанымен денеңіз қышына бастаса, немесе псориаз, экзема болса, папиллома болса, витилиго ауруының белгілері болса, басыңыз жиі ауырып, ас қорыту жүйеңіз мазалап, тамаққа деген тәбетіңіз төмендеп кетсе, немесе мөлшерден артық тамақ ішіп жүрсеңіздер, іште желдің болуы, шар құсап іштің үрленіп тұруы, күнделікті өмірде қозғалыстың аздығынан ағзаңызда жылдар бойы шлак токсиндер жинала береді. Соның әсерінен ағзада зат алмасу процесі бұзылады. Егер сіз бойыңыздан осы белгілерді байқаған болсаңыздар, сізге тез арада детокстан өту керек болады. Сонымен қатар бала көтеруді жоспарлап жүрсеңіз, алдын ала ағзаңызды тазалаңыздар. Қазір ешкім енді 100% таза табиғи тамақтармен тамақтанбайды. Дүкенде толып тұрған тәттілер, сусындар, газдалған сусындар, жартылай фабрикаттар, фастфуд өнімдері, шұжық өнімдері, тәтті айрандар, тәтті тоқаштар тұтынған кезде, сағызды көп шайнаған кезде ағза шлак токсинге тез толады. Себебі олардың құрамында химикат заттар қосылады. Сіз ішкен тамағыңыз қорытылып, ағзаңыз өзіне керегін алып, қалған бөлігі ағзадан күнделікті шығарылып отырылуы керек. Дұрыс зат алмасқан кезде адам күнделікті үлкен дәретке барады. Ағзадан шығарылмаған тамақ қалдықтары адам ағзасын улап, қажетті дәрумендердің сіңірілуіне жол бермейді және қартаю процесін жылдамдатады. Мысалы, сіздің нақты жасыңыз 40-та болса, биологиялық жасыңыз денедегі артық салмақтың әсерінен 50 жасты көрсетуі мүмкін. Тіпті ағзадағы токсиндер миға дейін жайылып барады. Содан сіздің басыңыз ауырып, үнемі шаршап жүретін боласыз. Enel компаниясының Green Flash детокс инновациялық формуласымен таныстырып өтейін. 3 қадамнан тұрады. Бірінші қадам 10 күн ішегіңізді тазалайсыздар. Екінші қадам 10 күн бауырыңызды тазалайсыздар. Үшінші қадам 10 күн бүйректі тазалап, 30 күн бойы ағзаңыздан барлық шлактар мен токсиндерді, зиянды заттарды ешқандай ауырсынусыз жұмсақ түрде шығаратын болады. Осындай тазалаудың нәтижесінде зат алмасу және ас қорыту процесі жақсарады. Одан кейін ішкен дәрумендеріңіз сіңімді болады, иммунитетіңіз күшейеді, сіздің теріңіз бен шашыңыз жарқырап, өзіңізді жеңіл сезінетін боласыздар. Адамның 90% иммунитеті денсаулығының жағдайы таза тоқ ішекке байланысты.
Енді сіз ойлап қараңызшы, тоқ ішек шлакқа толып тұрса, бауырыңыз бен бүйрегіңіз токсинге толы таза болмаса, сіздің ағзада зат қалай алмасады? Әртүрлі аурулар осыдан басталады. Әрине, өз денсаулығына әркім жауапты. Біздің қоғамда адамдарда емделуге деген екі түрлі көзқарас қалыптасқан. Бірінші көзқарастағы адамдар ауырса бірден дәрі, система, укол арқылы емге аса мән береді. Олар желілік компанияның өнімдеріне сенбейтін адамдар тобы. Екінші топтағы адамдардың көзқарасы бойынша желілік компаниялардың өнімдері арқылы емделуге болады. Неге өзіңізді ауыр сезінсеңіз, ағза тазалаудан бастау керексіз. Бауыр, бүйрек ағзадағы фильтр органдар болып табылады. Мысалы, сіздің үйдегі канализация бітелді дейік, сіз бірден трубаның бойын тазалау керектігін түсінесіз. Дәл сол сияқты адам ағзасын тазалап отыру керек. Ағза сіздің көмегіңізге, сіздің қолдауыңызға мұқтаж. Мен салмақ қоса алмай жүрмін, маған детокс ішсе бола ма деп сұрап жатады. Әрине, салмақ қосу үшін де, салмақ тастау үшін де детокстан өтесіздер. Сонымен қатар өті жоқ адамдарға да болады. Кешенді түрде витамин қабылдамас бұрын детокстан өтпесеңіз, ішкен витаминдеріңіз ағзаға сіңбейді, ақшаңыз желге ұшқанмен бірдей болады. Себебі сіз жылдар бойы ағзаңызды тазаламадыңыз, ішегіңізде жиналған шлактар витаминдерді жететін жеріне жеткізбейді, шектегі шлактың ортасында қалады. Маған десе, ең қымбат витамин ішсеңіздер де ешқандай нәтиже көрмейсіздер. Енді кімдерге қолдануға болмайды, соған тоқталып өтейін. Асқазанда жарасы бар адамдарға, бүйректе тас болса, үшінші қадамды қабылдамайсыздар. Егер сіздің өтіңізде тас болса, екінші қадамды қабылдамайсыздар. Себебі детокс кезінде тас орнынан қозғалып приступ беру қаупі болады. Егер сізде бүйрегіңізде, бауырыңызда тұз, құм бар болған жағдайда оларды шығаруға детокстың күші жетеді. Аяғы ауыр аналарға, емізулі аналарға, 18 жасқа дейінгі балаларға, кей жағдайда құрамы таза болғандықтан бетіне безеу қаптап кеткен 15-16 жастағы балаларға да ата-аналар жауапкершілікті өз мойнына алып ішкізіп жатады. Бауыр циррозы кезінде, қатерлі рак аурулары кезінде детокс бағдарламасын қолдануға болмайды. Сіз жылына 2 рет детокс бағдарламасынан өтіп отырсаңыз, қаншама аурудың алдын аласыздар. Оразаның алдында детокстан өтсеңіз, ағзаңыз сізге рахмет айтатын болады, иммунитеттеріңіз көтеріліп жүреді. Жалпы детокс өте ауқымды тақырып. Бүгін детокс дегеніміз не, кімдерге ішуге болады, кімдерге болмайды, осы тақырыптар қамтылды. Детокс кезінде режим сақтаудың маңызы жайында келесі видеода айтатын боламын. Жалғасы келесі бөлімде. Мені жоғалтып алмас үшін қоңыраушаны басып, арнаға тіркеліп, лайк баса кетіңіздер. Сіздермен қоштаспаймын. Келесі кездескенше.